Ассалаумағалейкум, менің оқырмандарым, достар. Мынау бүгін қозғайын деп отырған тақырып ер адамның денсаулығына осы моншаға түсу қаншалықты зиян, қаншалықты пайдасы бар. Оның ішінде айтатын болсақ, сауна, мынау жаңағы пар деп жатамыз ғой, парға түсу қаншалықты зиян. Осын толыққанды бүгін сіздерге түсіндіріп беретін боламын. Олай болса, енді әрбір ер адам әрине мынау моншаға бару жақсы көреді. Мынау жақсылап жуынып, жаңағы тазалану әрине біздің таза жүріміз, әрине ер адам болсын, әйел адам болсын, ол біз парыз. Соған байланысты біз өзімізге қарауымыз керек. Әрине бұл жерде неге байланысты, ерлердің ағзасына қандай әсер етуі мүмкін, соны тоқталып кетсек, көп жылдарда біз парға жиі түсетін жігіттер бар. Оның әрине пардың бір пайдасын айтып кетейік. Парға түскен кезде біздің клеткаларымыз ашылады. Спорлар ашылғаннан кейін біздің жаңағы теріміздің зат алмасу процесі жақсарады. Тері бездеріміз жұмыс жақсарады. Соған байланысты пардың бір пайдасы адам денсаулығына клеткалардың жаңаруына, клетканың жақсы жұмыс істеуіне алып келеді. Ал енді егер осы парда отырудың уақыты, мысалы, болмаса жиі болуы қандай кедергі болуы мүмкін? Ер адамның, мысалы, айтатын болсақ, жаңадан отбасын құрған, болмаса отбасында бала жоспарлап жүрген отбасылар болса, сол жердегі ер адамдардың сперматозоидтарының төмендеп кетуіне, сапасының түсіп кетуіне алып келуі мүмкін. Соған байланысты парда жиі отыру, болмаса ұзақ отыру, жиілеп бару, апталап мысалы, оның кері әсері сперматогенез деген, яғни біздің ұрығымызды, сперматозоидымызды өндіретін, яғни процесс бар. Сол процестің уақытша тоқтап қалуына алып келеді. Яғни бұл парға бардыңыз, өліп қалмайды. Бұл жерде уақытша сперматозоидтардың өндірілуі тоқтап қалуы мүмкін. Барасыз, оның қайтадан қалпына келу үшін әрине оған бір апта ма, 5 күн ба, 10 күн ба уақыт керек болады. Ол қайтадан сосын бар процесс жүреді. Бұл жүріп жатқан процесс. Егер де мысалы біз спермограмма анализді тапсыратын кезде неге біз бір апта ыстыққа түспеңіз, парға түспеңіз деп жатамыз? Өйткені анализді дұрыс көрсетпеуі осы ыстықтың температураның себебіне байланысты болуы мүмкін. Мысалы, салыстыратын болсақ, варикоцелия ауруының өзі де, варикоцелия болатын болса, оның өзі де сперматогенезді төмендетіп тастайды. Соған байланысты ұрық сапасы төмендеп кетеді. Ал енді ыстық температура, бұл жерде ыстық температура болуы мүмкін. Өйткені варикоз кезінде тамыр кеңейеді да, сол жерде қанның іркілісі болады. Сол іркілістің кесірінен жергілікті температура көтерілген кезде сперматозоидтардың сапасы, проценті, болмаса жаңағы морфологиясының бұзылысына алып келеді. Ал енді осы себептердің барлығы бәріне бірдей тікелей әсер ете беруі мүмкін. Өйткені айтады, мысалы, мынау парға жиі барады, бірақ бала шағасы бар. Мен барам, мысалы, менде бала шаға жоқ дейді. Адам ағзасының иммундық жүйеге де байланысты болып келеді. Ол әрине тікелей соның әсеріне байланысты емес, ол басқа себептерге де, мысалы, варикоз ауруына байланысты, басқа себептерге байланысты бала болмай жататын себеп сол. Енді бала жоспарлаған кезде ерлердің ағзасындағы ұрықтың сапасын негізі қалыпты сақтау үшін, яғни сирек барған дұрыс. Неге? Өйткені мысалы барамыз, біреулер апталап баратын кісілер бар. Ұзақ отырады, мысалы, жарты сағат отыру мүмкін, парда 15 минут отыру мүмкін, 20 минут отыру мүмкін. Отыру керек. Негізі айына бір рет парға барсаңыз жеткілікті деп ойлаймын. Өйткені ол адам денсаулығының жақсы клеткалардың токсиндердің шығуына алып келеді. Екінші, жаңағы сіздің күнделікті душқа түсіңіз, ваннаға түсіңіз. Ал енді баняға бір айына барып тұрсаңыз, бұл жеткілікті. Ал енді апталап баратын жігіттерге айтарым, әрине бұл сіз отбасын жоспарлайтын болсаңыз, әрине бұны сирету керек. Сонымен қатар ыстық температураның әсері тағы да мынау қан қысымын көтерген кісілерге де болмайды. Өйткені қан қысымы жоғары кісілер парда отыратын болса, көп отыратын болса, ол кісілердің де қан қысымы жоғарылап, инсульт сияқты ауруларға алып келуі мүмкін. Сонымен қатар мынау ыстық температураның кесірінен кейбір кісілер ыстықтан шыға салып, мысалы, салқын температураға отыруы мүмкін. Осы кезде қуық жолдарында, қуық асты бездерінде проблемасы бар, аденомасы бар кісілер болса, осы кезде де, мысалы, задержка болуы мүмкін, яғни зәрдің кідірісі болуы мүмкін. Мысалы, бір кісі келді маған, айтады, дәретке баняға барған едім, сосын шығып едім, зәрім жүрмей қалды дейді. Яғни бұл ыстық температура, суық температура өткен кезде кейбір кісілерде спазм болу арқылы, бұлшықеттердің спазмы, болмаса қуық жолдарының тарылуына байланысты зәрдің шықпай қалу себептері болып жатады. Әрине баняға түспейді емес, барымыз түсуіміз керек. Бірақ соны әдетке айналдыру арқылы біз уақытын қадағалауымыз керек. Сол кезде ғана біздің денсаулығымыз жақсы болады.
денсаулықтарыңызды күтіңіздер, ер кісілер, аман болыңыздар. Әрқашанда денсаулықты бірінші орынға қоятын жігіт болайық. Денсаулықты балайтын адам болайық. Сау саламатта болыңыздар.